Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен неге үйде ақша тұрмайды деген сұраққа жауап беретін боламыз. Ең алдымен үйдегі қоқыстардан арылыңыз. Кез келген пайдаланбайтын заттар, киілмейтін киім-кешектер, ескі сынған жиһаздар, бұзылған техникалар, пайдаланбайтын заттардан арылыңыз. Олар ақшаның келуіне кедергі жасап тұрады. Екінші, сынған, шытынаған, жарылған, тесілген ыдыс-аяқтарды арылыңыз. Олар өзімен бірге жаман энергияны шығарып қана қоймай, ауруды да тартады. Ақша да сол сияқты ағып кетеді. Оған қоса сол ыдыстан шайтан да дәм татады екен. Әмияныңыз үлкен әрі әдемі болуы керек. Жыртылған, сырты көшкен, ескі, тесік әмиянын ақша қашады. Әмиянда тек ақша мен ақша түсетін банк карточкалары болуы керек. Қалған кредит карталары, жеке куәлік, бонус карталар, чектер, список, жазылған қағаздар, дәрі тағы басқа болмауы керек. Әмиян тек ақша салуға арналған. Сонымен естен шығармаңыз. Ақшаны үйде жинасаңыз, ол таза болуы керек. Яғни жыртылған, скотчталған, жазып тасталған, мұжып тастаған ақшаларды үйден құртуға тырысыңыз. Ауыстырып тастаңыз. Не жаратып жіберіңіз, өйткені ақшаны қашырады. Ақша кең жерде бүктелмей тұрғанда ғана көбейе бастайды. Үйді таза ұстаңыз. Ас үйде газдың бетін, ыдыс-аяқтарды таза ұстаңыз. Шкафта киімдер ілулі, не әдемі бүктелуі болуы керек. Қалай болса солай жатқан киімдер немесе босқа заттар болмауы керек. Терезедегі шаңдар, бұрыштағы шылаулар, өрмекші торларда ақшаның болмауына әкеледі. Осыларды орындағаннан кейін ақша келе бастайды. Әрине ең бастысы тазалық керек, сенім керек. Адам өзі жайлы сезініп, өзі де тазарғандай болуы керек. Барлықтарыңыз бай болыңыздар, қуатты болыңыздар. Төменге видео ұнаса, өз пікіріңізді қалдырыңыздар. Осындай күнделікті қолданылатын техникаларды сізге пайдалы болып жатыр ма? Қандай сұрақтарыңыз бар? Төменге пікірге қалдыра кетіңіздер. Достарыңызбен бөлісіп, лайк басуды да ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.